Арма ағайын, эфирде ел мен жер хабары. Біз бүгін Айдынды Алакөл ауданындамыз. Мұнда 70-тен аса шаруа қожалығы бар екен. Соның бірі Сләмов шаруа қожалығы. Агроқұрылымның жылқысы, сиыры, қойы бар. Дәл қазір міне көк иірім жотасынан шаруа қожалығының жылқылары суатқа келіп жатқан сәт. Бізбен бірге болыңыздар. Сләмов шаруа қожалығы атакәсіппен 2000-ші жылдардың басынан айналысып келеді. Алакөлдегі іргелі агроқұрылымның бірі десек қателеспейміз. Әу баста ірі қара мен жылқы шаруашылығына ден қойып, әке жолын жалғаған ағайындылардың бірақ жылқысы болған. Жалғыз қылқұйрықтың санын бүгін 500-ге жеткізіп отыр. Әу баста саусақпен санарлық қана болған сиыр мен қойдың да саны едәуір артқан. Енді қазіргі таңда 500-дің үстіндеміз жылқымыз. Бастаған кезінде бір бас жылқымыз болған. Соның бір 4 сиырымыз болған, 32 бас қойымыз болған тұяққа. Содан бастағамыз, осының 2000-ші жылдар бастағамыз. Ағайынды жігіттер осы Сләмов әулетінде әкем бастап, соның әкеміздің артын жалғастырып, ісін жалғастырған осы ағайынды жігіттер. Бәрекелді, 23 жылда жылқының басын 500-ге жеткізіпсіздер ғой. Әумин, ие. Бұйыртса, соған жеткізіп, міне аз соны егеріп отырмыз, бағындырып. Жылқыдан бөлек енді қой бар, сиыр бар, бірақ енді осы жылқыға ерекше бір басымдық берілетін шығар, көзқарас ерекше шығар, осы қасиетті мал ғой, не деген. Әрине, жылқы енді ата заманнан біздің өзі қазағымыздың ұлы, қасиетті, құрметті, таза жануардың біреуі. Сондықтан біз өзіміз де осы жылқыға көп көзқарасымыз да көп бұрамыз, көп жаңағы осы жаққа, осы бағытқа кішкене бүйрегіміз, жүрегіміз де осы жаққа көбінесе қағып тұрады жылқыға. Енді бұның күтімі де оңай емес деп естейміз. Өзінің бір дәрі дәрмек, дәрумендері болады, жем шөбі дегендей. Күтімі қалай қазір жылқыны? Біреулер бұны бағып қағу, мәпелеу деген өте үлкен шығындарға тап боласың, тиімсіз деп жатады. Ол жағынан қалай қарайсыз? Енді жылқыны айтсақ, жылқы өрістің малы, аяқтың малы деп айтады. Бұған енді кең өріс керек. Енді Құдайға шүкір, біздің ауданда жайылым жер жеткілікті. Ауданның басшыларының арқасында, қолдауының арқасында өзімізге тиісті жерлерді жалға алып жүрміз. Соған енді жеткілікті малымызға, өзіміздің бағып жүрген тұяғымызға жеткілікті. Жайылымнан таршылық жоқ қой? Жоқ, таршылық жоқ. Еш жүз бас деген аз емес қой. Біраз жылқының басы бар. Енді бұны неше жылқышы бар бағатын? Олардың жағдайы қалай дегендей? Бізде енді бұл жерде 4 жігіт бағат. 4 жігіттің ішінде бас шабан. Бас шабанның қол астында көмекшілері бар, 3 көмекшісі бар. Сол жеткілікті ауысып, бір-біріндерін жаңағы демалысқа жіберіп, сондықтан игеріп атырмыз, соған жеткілікті мұқият қараймыз. Ол дұрыс, ол ата заманнан келе жатқан, совет үкіметінде де сол асылдандыру болған. Бізде енді қазір 3 түрлі тұқым, өзіміздің қазақтың жәбісі, екінші түріміз Ақтөбеден шыққан тұқым мұғалжар, үшіншіден жаңағы данчак деген тұқымы Ресейден келген. Сол 3 түрі жылқыны біздің атарда бар. Ақтөбе жылқы зауыты және ресейлік тұқым деп отырсыз, өзіміздің тұқымы, иә? Бұл енді төл тумалар бәрі қол тума шығар өзіңізден, иә? Барлығы сырттан әкеп жатқан жоқсыз ба? Қан алмастырып жаңағы арабтың асыл тұқымы дегендей жаңағы байкеге қосатындай. Біз енді көбінесе ет бағытымен жүргеннен кейін мына өзіміздің жабы тұқымы етті болады, жалпаққа өседі деп айтады. Мына төзімді болады, мына қысқа, боранға, мына біздің табиғатқа, өзі желге, бәріне шыдамды. Сондықтан бізде көбінесе жабыге бетімізді бағытты соған бұрғансыз. Сіз ол жабыге бұрғансыз. Неше құлын алып отырсыздар жылына? Қалай бұл алмасыз? Бізде енді төліміз жылда 400 бастың үстінде шығамыз. Құлынымыз қайда жібересіздер оларды? Бұның еркек бастарын біз жаңағы бордаққа өткіземіз, қалаға апарамыз, Талдықорғанға апарамыз, Алматыға апарамыз.
ірі-ірі қалаларға сол жаққа өткіздіреміз. Шаруа қожалығы қара басының қамын ғана күйттемейді. Мақсаты адал еңбектің жемісінің игілігін айналасындағы ағайынымен бірге көру. Этнауыл дейтін жаңа жобаны қолға алыпты. Аудан орталығының төрінен бой көтеретін демалыс орнында шөптің шүйгінін, судың тұнығын ішкен жылқының қымысынан дәм татып, атпен серуендеуге мүмкіндік жасалады. Ағайынды кәсіпкерлердің топшылауынша, бұл бастаманың пайдасынан гөрі шығыны шаш-етектен болмақ. Бірақ ең бастысы халыққа тиіттей болсын пайдасы десе, мақсаттың орындалғаны. Енді жылқы шаруашылығынан дамытуға байланысты бір жоспарлар, ойлар бар шығар. Тұқымдастандыру бағытында, мал басын көбейту бағытында жалпы қандай ойларыңыз бар? Енді әрине ол бізде бар. Енді сол осы жылқы малы өзі біздің қазағымыздың қасиетті жануары болғандықтан біз енді өзіміз мына ауданымызға бір үлес қосайық деп бір не салайын деп отырмыз. Этноауыл деген салайын деп отырмыз. Сол жерде 5 шақырым 5 гектар жердің аумағында ауданнан көмек көрсетіліп, аудан басшысынан сондан жер беріліп отыр бізге. Соның жаңағы несі қағаздары, проектілері бәрі сызылып дайын тұр. Соған енді бұйыртса құрылысымызды бастайық деп отырмыз. Сол жерге осы жақтан жылқылар апарып, сол жылқыларды жаңағы біздің ауылдың тұрғындары, ауданның қонақтары келіп, серуендеп, мініп, жайдақ мініп, ертоқыммен мініп, балаларын серуендетіп, сол жерден бие саусақ деп отырмыз. Биеден жаңағы қымызын сол халық қолданып ішіп, сол қуанышқа қолдансақ па деп тұрмыз. Ауданымызға бір көмегіміз, өзіміздің үлесіміз қосылады деп ойлаймыз. Бәрекелді, бір жағы ұлттық спортты қолдау ғой бұл, иә? Әрине, спорт жағынан да бұл қолдау келеді. Және жалпы елдің жаңағы әл-ауқаты түзелу үшін бір жағынан көмек болады, денсаулыққа да жақсы деп сондай бағытта ойымыз бар, жұмысымыз істеліп жатыр. Қазір қойдың төлдейтін кезі. Сіләмов шаруа қожалығында науқан қызып тұр екен. Сақманның үстінен түстік. Шопан ата тұқымынан жылда мыңнан аса төл алатын агроқұрылым биыл да сол межеден көрінуді көздейді. Міне Сіләмов шаруа қожалығында осындай қозылар дүниеге келіп жатқан уақыт қазір. Мал төлдеп жатқан уақыт сақман кезі. Шаруа қожалығында мыңнан аса қой бар екен. Шамамен сақман кезінде осы 2 сәуірден бастап айдың аяғына дейін 27-28 сәуірге дейін сақман уақыт жалғасады. Сол аралықта шаруа қожалығы 1200-ге жуық осындай кішкентай ғана қозыларды қалады екен. Бар ғой. Бар. Әр қазақ бай болсын. Қыс жақсы болды, кішкене не болды басында, қиындықтар болды енді оны. Жағы жауын жауды енді ауырайын неге байланысты ғой енді, табиғаттың несі. Оған іштеңе жасай алмайсың. Чөпіміз мол болды. Қиналған жоқпыз. Көктемге қалай еліндіңіздер? Көктемге міне жақсы жеттік аман есен, малымыз аман есен, қойымыз міне сақман. Қызып тұр жатқан кезі қазір. Неше қозы болды қазірге? Қазіргі мынау 150 қозы бар мына жерде. Иә. Әлі туады ғой енді ол. Пока бастамасын мынау енді. Жаман емес, жақсы. Жағдайымыз жақсы. Екі адам бағып жатырмыз. Иә. Анжақта ана жаңағы көп малды бағып жатырмын. Мынау міне қоздап жатқан, осы қоздап жатқанына өзім ие болып жатырмын міне. Парлап мынау егіз биылғы жылы егіз көп. Мол ма? Мол. Ол бір жақсы ырымдық қазақ ғой. Енді оны сол жақсы неге балайды ғой енді қазақ. Басқа жағдайымыз жақсы міне. Аман есен жүріп жатырмыз, қыстан шықтық. Енді мына бесі немене сақыман басталды міне, соған кірісіп жатырмыз енді. Басқа не деп айтайын енді? Қалай сіздердің жалақыларыңыз қалай, қолдау жағы қалай? Еңбегімізді жақсы, уақытында беріп жатыр енді оны. Ешқандай еңбекке неміз жоқ, бәрі дұрыс. Еш кетіп жатқан жоқ, бәрі. Жалпы ауыл шаруашылығына келсек, жүрде көп мәселелер бар. Соның бәрін дамытуға енді біздің
Özümüz en birinci özümüz osu ispen aynalışıp jürgen halık özümüz sonmen ata kasibimiz özümüz köz buru kerekpiz özümüz erinbeu kerekpiz küş jürekimizdi bärin osıqan berip şın niyetpen jer ana dep aytat jer ananı aldamasan özü beret sonuqtan endi bizge özümüzdin mına avdanımız boyunca Alagöl boyunca köp kömek körsetilip atır avdan başçısının arkasında мына ауыл шаруашылығының бөлімінің жаңағы қолдауының арқасында көп істер жасалып жатыр. Көп бағдарламалардың ішіне қатысып жатырмыз. Өздерінің көмегі де бар соның ішінде. Сондықтан бұл істе ерінбеу керек. Қой бағатын неше қойшыларыңыз бар жалпы? Олардың жалақысы қандай дегендей? Бізде енді екі қатар қойды, екі жанұя бағады. Және де жаңағы бас шабан көмекшісі бар. Özünün jan jarı var qasında jäne balalar var qasında. Otbasılar bop bağa mı? Otbası bop bağa diye. Ek otbası so ar atar özlerin bölük bölük bağa. Endi jalpı bizdin jalaqımız 300 mıngdan 300 mıngnın üstünde. Sonday jalaq berip otırmız. 300 mıngnın üstündegi jalaqı beresizler. Al jañağa äleumettik qamsızdandıru deydi go mınaw сақтандырылуы деген сияқты кейін зейнетке шыққанда да мәселе бар мысалы сол жағы қалай қарастырылған оның бәрі бізде қарастырылған бізде жаңағы әлеуметтік пакеті дорбасы толық соның ішінде жаңағы мына сақтандыру полисіне аударылады жаңағы салығы төленген содан кейін соның бәрі ескерген төленіп жатыр зейнетке шыққанда шыққандай несі кедергі болмайды деп ойлаймын өздерінде. Сләмов шаруа қожалығы зеңгі баба тұқымын өсіруде де биіктен көрінуде. Айдынды Алагөлдің өрісіне ірі қараны жайып жіберген агроқұрылымның қазір 500-ден аса басы бар. Оның дені өзіміздің қазақтың ақ бас сиыры екен. Сондай-ақ Көгерім жотасының етегінен шаруа қожалығының Әулиекөл мен Сантагер сиырларында көзіңіз шалып қалады. Бұл жерде енді сіздің сиыр шаруашылығыңыз ау деп байқап отырмын, иә? Сонда сиыр өзіміздің Қазақтың ақпасы. Қазақтың ақпасы сиырлар екен мына жерде міне көріңіздер. Қазақтың даласына жерсінген міне Алагөл жерінде, Айдын Алагөл жерінде жер жатсын бапты. Сләмов шаруа қожалығында неше бас? Бізде 500 бас бар. 500 басқа жуық Қазақтың ақпасы сиыр бар. Қазір көрейік, бізбен бірге болыңыздар. Тамаша дәуке мына жерде. Мына жерде 500 бас жоқ қой енді. Жоқ, мында жоқ. Қазір біз көбісі жайылыста. Жайылымда, иә? Иә, жайылымдағы. Мынау енді үйдегі қазы міне бұйыртса мына туғандар және міне бүгін ертең туайын деп тұрғандар мында аулағандар, иә? Иә, бұзаулағандар, иә. Соларды бөлек ұстап жүрміз кішкене. Ана бұзаулары шаршамасын деп соны ұзатпаймыз үйден. Иә, ел мен жер хабарының алғашқы санын осы ақбас сиырдан бастап ек. Әу бісмілләміз. Енді Қаратал ауданында қойнауқұдыққа толған Қаратал ауданында ақбас сиыр жақсы жерсініп қазір көктеп көгеріп өсіп жатыр екен енді. Сіздердің Алагөл жерін, осы жердің ауасын, суын жаңағы жатсынбады ма? Қалай? Бұл жердің климаттық жағдайларын жер бірден алып кетті ма? Бұл енді осы жер жергілікті сиыр емес қой, бір жақтан әкелген шығарсыз алғаш, иә, тұқымын. Негізі бұл біздің қазағымыздың ата заманнан келе жатқан тұқымы жасалған ақбас деген. Ақбас қызылқасқа сиыр. Бұны біздің жерден бұл шығыстан шыққан тұқым. Иә, біздікі біздің өңір Шығыс Қазақстанға жақынбыз. Біз шекаралы ауданбыз, иә, Алматы облысы мен Шығыс Қазақстанның шекарасындамыз. Сол үшін бұл сиырға мына біздің ауа райы, біздің табиғат, біздің мына шөп, жайылым бәрі жағып тұр. Жерсінбеу деген бұл малда жоқ біз жақта. Бұл төл дегенде де жақсы, жеңіл төлденеді. Жаңағы төлі ірі, өзі мына біздің тауға, қыратқа, құмға бәріне төзімді. Біздің мына қыстақ ауа райы жаңағы қалың қарға, мұзға, мына кейіннен қазір жаңбырлар жауып жатыр. Соның бәріне жақсы көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Шыдамдылығы да, өріс жағынан да, жалпы бәр жағынан да өзінің салмағын, өзінің күйін түсірмейді. Сондықтан мен ойлаймын, тура дәл өзінің жерінде, өзінің өңірінде осындай мал жүр деп ойлаймын осы қызыл қасқа
Ақпасымыз. Алагөлдегі агрокешенде Зеңгібаба тұқымының бірнеше түрі болғанымен, оның басым бөлігін өзіміздің ақбас сиыры құрайды. Осы арқылы Қазақтың құтына баланған асыл жануардың тұқымын көбейтіп, аудан жұртшылығын сапалы ет өнімімен қамтып отыр. Шаруа қожалығының тағы бір жоспары алдағы уақытта мал бордақылау алаңын салу. 500 бас жылына неше бұзаудан алып отырсыздар? Енді біз 500 бастың орташа есебімізден 450 бас бұзау алып отырмыз жылда. Бұзауларды тарма жоқ. Енді қол тума ғой өздеріңіз, төл тумаларыңыз. Жылда біз енді еркек бастарды бордаққа қоямыз. Бордаққа мына көрші ауданнан бізден әкетеді. Және көрші мына Арқан, Ақсу ауданы. Қант, Ақсуға кетеді. Сол мына көрші жаңағы Ұржарға кетеді. Шығыс жақта мына Аягөзге кетеді. Алматы жақтан да кетеді бізден. Сол жаққа беріп отырмыз. Ұрғашы малдарды таратып, мысалы көрші аудандарға да керек мал, содан кейін қан ауыстырып бізден алып жүр. Сондықтан біз өзіміз де дамытып, және көрші аудандар да дамысын, осы тұқымды өсіріп, көбейсін деп, игілігіне қолдансын деп мақсаттамыз, ойлаймыз. Жалғыз өзіміз емес, басқа да халық көрсін дейсіз ғой, пайдасын. Иә, әрине. Бәрекелді. Енді сүт ет бағытында ғой, енді бұл ақбас сиыр. Ет сойып сататын шығарсыздар, мүмкін Алматы, Астанаға жөнелтілем үлкен қалаларға. Енді қазір біз ең бірінші осы Алагөлдің сөресін толтырып жүрміз. Өзіміздің Алагөлдегі мына орталық жаңағы базарымыз бар. Соған өткіземіз етті. Сөреде тұр. Содан кейін мына нелер бар, мейрамханалар бар. Содан кейін жаңағы сауда орындары бар. Сол жерлерге өткізіп жүрміз. Содан кейін біз мына Талдықорған қаласына апарып жүрміз. Сонына Жетісу облысының жаңа жәрмеңкесі бар, сол жаққа қатысып жүрміз, сол жаққа да апарамыз. Жәрмеңкеден қалмайсыздар. Жәрмеңкеден қалмаймыз. Агроқұрылым төрт түлігіне жемшөп дайындау үшін егіне кет. Арпа, бидай, сұлы мен жүгері алқаптары бар. Қысқасы, қажеттінің барлығы өздерінен. Тәтті түбірді десе бет. Оның да шығымы бітік екен. Жылына гектарынан 3,5 тоннадай өнім алып келеді. Ал осы шаруалардың басығасында жүретін тракторшы, механизатор сияқты жұмысшыларға табан ет, маңдай терінің ақысы беріліп, күзде қосымша сияқы ретінде тағы да қаражат табысталады. Жер жыртылады әр трактор, бір трактордың басына. Күніне. Жерді дайындап жатырсыздар ғой. Жерді алла берсе міне неге дайындап жатырмыз жыртысқа анауына. Бұл жаққа не егілетін мынау? Бұл жерге енді арпа, бидай мына ылғалдығы уже кішкене шығыңқырап бара жатыр. Мына желдің несі болды. Жел кептіріп жатыр. Жел кептіріп жатыр. Жауын болай қай болады көктем бойы, қыс бойы, қардың еруі. Қардың еруі тамаша, енді қазіргі жауын бір ақ рет жауылды. Өздеріңіз де көріп жүрсіздер ғой. Әлі жауын жауған жоқ. Жауын жауған жоқ әлі бізде. Енді жауын жауса өзгереді ғой ситуация. Енді жауын жауса кішкене влага көтеріледі, жақсы болады егінге. Жер бусанып, бәрі әйбәт бол, өнім мол болады. Тұтынушыны сапалы азық-түлікпен қамту қарекетіндегі шаруа қожалығының өз алма бағы бар. Онда жемістің 6 түрлі сорт өседі. Аумағы 1 гектар болатын бақта алғашқы көшет 2013 жылы отырғызылыпты. Содан бері 700-ге жетіп, кішігірім орман болған бақ айналасының ажарына айналған. Енді сіздің шаруашылығыңыз сан қырлы екен. Төрт түліктен бастап егінмен де айналысасыз. Енді мынау алма бақты көріп отырмыз. Бұл жерде енді байқағанымдай алманың бірнеше сорты бар сияқты, иә? Иә, бұл жерде 6 түрлі алманың сорты бар. 6 түрлі. 6 түрлі. Альдарет, Золотой превосход деген бар, Зайлиский Алатау деген бар. Лимон бар, Апорт бар. Содан кейін жаңағы Американка деген бар. Бұның бәрі күзгі. Күзгі, күздік алмалар. Дәл осы жерде неше түп алма бар? Мына жерде қазір 700 бас түп. 700 бас. Жылда өніміміз сол 15 тоннаның үстінде алып отырмыз. Мына осы жерден 15 тонна аласыз? 15 тонна алып жүрміз, иә. 700 түптен. Енді 15 тонна алма деген өте аз емес қой. Қай жаққа өткізесіздер оны? Біз енді мына көрші ауданға өткізіп жүрміз, Ұржарға. Иә, көрші Ұржардан кейін жаңағы Аягөз деген жерге өткізіп жүрміз, Шығыс Қазақстанның жері. Сол жақтан келіп бізден өздері машинелермен, көліктермен келеді. Соның жәшіктеріне салып береміз, қағаздарына орап алып кетіп жүр жылда. Өздеріңіздің келісіп алған нақты алатын адамдарыңыз? Қосымша өзіміздің мына сөрелерге тұрады ауданымыздың. Жергілікті базарға ма? Иә, жергілікті. Жергілікті сөреде қоямыз, сатамыз. Тек осындай қатты күйінде ма, жоқ жаңағы шырын, сусын бағытында да бір өздеріңіз жоба бар? Бізде мынандай жоба бар. Қазіргі ана құрғақ қақ жасайын деп жатырмыз.
Sonra Penza kalasından, janağı Resey'den, Penza'dan ne aldırdık? Nesi, akşası bəri audarılıp, tölendi. Jana kural aldırdık, kaq kesetin. Sonra endi kaq jasap, sonu kaqtı kurğaq retinde almanı satsaq pa dep turmız. Bir yıldan bastap sonu qosamız sizge. Bärekeldi. Endi 15-700 tüp alma kaş bar deysiz. Almanın 6 sortu bar eken, ya? 6 suruba. Şindegi eñ suransqa iyesi qaysısı jäne xalqtıñ tarapına bir sonday erekşe bir suransqa iye qay sort dep aytuğa bolat? Endi bu jerde bäri de özinin janağı xalqtıñ sırawınan janağı talğamına qaray qoy. Biraq eñ jaqsısı endi biz özimiz mundan bayqap jürmiz jıldar sayın. Bu jerde aportty jaqsı, sonra endi limon deyt, sar limon dep aytat. Sonu jaqsı sıraydı. Suransta. Neşe jıldan beri bu? Neşe jıl boldı? 10 jıldan asma bakka? Bu bakta biz 2013 jılı aşkamız. Mine 13 jıl boldı. 13 jıl boldı bakka. Bolaşaqta tağı da almanın baska sortlarını oturguzu, baktın almanın kengeytu degen bir josparlar. Bar, onday maksat bar. Endi mına bağımızdı budan da ülkönürek jasasaq ba dep 5 hektar jerdin almağına ülkeytsek dep oturmuz. Qasır neşe hektar mında? Qaz mında 1 hektar jer. So, bir gektarda ornalaskan almagaş. 5 esе көбөйтөмүз деген жоспар бар, э? Бүйрүтсө, бүйрүтсө соган ниеттенип отурмуз. Шарба кожолугу Ала көлдүн жагасына демалыш орнун ашыпты. Ата кәсиптен насибин терген агайынды кәсипкерлер осылайша өскөн өңүрдүн өркөндөүүнө тагы бир үлөш кошууну ойлоп отур. Төрт түлүктүн санын арттыруу менен мал басын асылдандырууга байланыштуу да жоспар аз эмес. Ал эң басты максат арине ауыл шарбачылыгын дамытууга атсалышуу.